Сәлем достар, бүгін мен сіздерге жай бөлшектермен аралық сандарды көбейту тақырыбын көрсететін боламын. Міне жай бөлшекке натурал санды көбейту үшін бізде мысал беріп қойыпты. Қабырғасының ұзындығы 25 метр квадраттың периметрін есептеп табыңдар дейді. Бұл тапсырма білімненте де бар, бірақ ол басқаша жазылады. Осының жауабын білімненте болған кездері осыдан қарап жазсаңыздар болады. Не шешуі дейді. Квадраттың периметрі 25-тен 3 метр 4 көбейту. Неге біз 4 көбейту дедік? Себебі квадрат шаршы сияқты, ол квадраттың периметрі 25-тен 3-ге тең болып тұрса, ол үшін біз оны 4-ге көбейтеміз. Өйткені П тең, яғни периметр тең А көбейту 4. Себебі квадраттың әрбір жағы бірдей, 4 жағы да бірдей болғаны үшін оны біз 4-ге көбейтеміз. Міне мына жерде де беріп қойыптық, 4 рет қосқан жауабында 25-тен 12 шыққан екен. Мінекей бөлшектерді натурал санға көбейту үшін бөлшектің алымына натурал санға көбейтіп, нәтижесін алым етіп жазып, бөлімнің өзін қалдыру керек. Бұл бөлшек натурал санға көбейту ережесі. Әріптермен жазған кезде Б-дан А көбейту N, яғни мына жерде тұрған санымыз, бұл жай бөлшекке көбейткен кездері ол үстіне шығып кетеді, мына жерде тұрған сан. Мінекей мына жерде беріп қойыпты, 10-нан 7 көбейту 3. Мына 3-те мына жерде тұрған 3-ті мына 7-ге қасына қойып жібердік. Сол үшін бізде 10-нан 21. Естеріңізде болсын, міне асты кіші, үсті үлкен сан болған кезде ол аралас сан болып кетеді, міндетті түрде. Мына жерде де аралас сан қылуға болады, өйткені асты кіші, үсті үлкен болған үшін біз деген бұны аралас сан қылуымыз керек. Енді мына тапсырмада бізде бар, мінекей. Мен білімнен тапсырма жазамын. Сол кезде осындай тапсырмалар кездескен. Қазір біз бұсақ білімнен жай бөлшектермен аралас сандарды көбейтуді әлі өтіп жатырмыз. Сіздер мен каналыма подписация етіп, яғни тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, жақсы солай жасаңыздар, мен сіздерге көп видео түсіріп жіберемін, және де білімнентегі тапсырмаларымды да түсіріп жіберемін. Міне бөлшекті бөлшекке көбейту дейді. А, В, С, Д тіктөртбұрышының ұзындығы 8-ден 7 метр, ал ені 5-ден 3 дециметр. А, В, С, Д тіктөртбұрышының ауданын табыңдар дейді. Міне осы жерден қарасаңыздар болады. Бізде квадрат ұзындай тең 8 бөлікке, көлденеңнен тең 5 бөлікке бөлінген. Демек квадрат 8 көбейту 5 бөлікке бөлінген дейді. Ал енді мына жерде айтады. А, В, С, Д тіктөртбұрышында осындай 3 бөлік бар. Нұсқау квадраттың, міне осы нұсқау деген жерде қалай шығару керек жолдарын жазып қойыпты. Квадраттың бір бөлігінің ауданын табыңдар дейді. А, В, С, Д тіктөртбұрышының ауданының, яғни 7-ден 3 бөліктің ауданын табыңдар. Бізде мынандай бөлшек қылдық, міне. Бірінші, квадраттың бір бөлігінің ауданы 8 көбейтілген 5, 1. Бірге тең. Дециметр квадратқа тең. Енді екіншісі. А, В, С, Д тіктөртбұрышының ауданы 8-ден 7 көбейту 5-ден 3. Міне біз қабырғаларын көбейтіп еткенбіз, бізде С тең қабырғаларын көбейту керек. Міне мына А бен С тең А-ның квадраты, немесе С тең А көбейту Б тіктөртбұрыш болса. Енді осыларды өздеріңіз оқып шығасыздар. Мен сіздерге есепті түсіндірейін. Кеттік. Міне мен есеп дайындадым. Бұл 575-ші есеп. Мен сіздерге бірінші есебін түсіндіремін. Кеттік. Міне достар, мен шығардым. Қараңыздар.
Біз 575 есеп шығарамыз дегенбіз, иә. Міне мен қысқарттым. Міне 4 пен 2 қысқарады. Мынау 1 болып қалады, мынау 2 болады. Енді 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 1-ге 1-ді көбейтсек 1 шығады. Бізде осылай шығады. Енді 9-дан 4 көбейту 2-ден 1. 4 2-ге қысқарады, 2 қалады, 1 қалады. 9-дан 2 шығады. Осылай жазып кете берсеңіздер болады. Келесі видеода мен болсам басқа есептерді видеоға түсіретін боламын. Сау болыңыздар. Достар, мен өткен видеода айтқан болам, басқа есептерді шығарып көрсетемін деп. Енді 576-ның екеуін көрсетемін. 3,4-тен 1-ді көбейтеміз 8-ге. Ең бірінші біз оқыған кезде мына жақта айттық қой кітапта, сол сияқты оқып түсіндірген шығарсыздар. Интернет тағы бір рет түсіндіріп жіберемін. Мына бөлімін бүтінге көбейтіп, бүтіннен шыққан санда мынау алымына қосылу қажет. Енді біз бұны шығарамыз. Бізге 4-ке 3-ті көбейтсек, бізде болады 12, иә. Енді 12-ге 1-ді қоссақ, бізде 13 асты тұра береді. 4 болады, мынау 13 болады, иә. Енді мынау 8-іміз, ол үстіне шығып кетеді. Көбейту 8 болады, иә. Міне 8 4-ге бөлінеді. 4 1 болып қалады, 8 2 болып қалады. Енді 13-ті 2-ге көбейтсек, бізде 26 шығады. 26-дан 1-ге тең болса, ол 26-ның өзі болады. Енді 5,3-тен 1-ді көбейтеміз 6-ға. 10 да солай болады. 3-ке 5-ді көбейтсем 15. 15-ге 1-ді қоссам 16 асты тұра береді. 3-тен 16 көбейту 6, иә. Енді тең 1 болып қалады. Мынау 2 болып қалады. Енді 16-ны 2-ге қоссам, менде шығады 1, мына жерде 16-ны 2-ге көбейтсек, бізде 32 шығады. Сен ол 32-ге. Келесі видеода мен сіздерге 577-ні түсіндіретін боламын.